саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Шетел әдебиеті пәні бойынша бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы классицизм әдебиеті және оның өкілдері деп аталады. Тақырыптың негізгі сұрақтары мен жоспары классикалық комедияны тудырушы Мольердің өмірі шығармашылығы туралы және Мольердің Вальдеграс күмбезіне мадақ поэмасына тоқталамыз. Және Жан Расин сипаттаған өмір шындығы. Жалпы классицизм әдебиеті туралы сөз болғанда, классицизм деген сөздің мағынасы латынша классик ең үлгілі деген мағынаны білдіреді екен. 17-19 ғасырларда әдебиет пен өнерде өріс алған әдіс. Әдебиеттегі классицизм ерте замандағы грек және рим классиктерінің шығармаларын үлгі тұтты. Классицизмге тән ерекшелік көркем шығарманың құрылысын бір тәртіпке бағындыру деген мағынаны білдіреді. Келесі француздың ұлы ақыны, драматург, актер, театр қайраткері, сахна реформаторы Жан-Батист Паклен 1622 жылы 16 қаңтарда Францияның Париж қаласында дүниеге келген екен. Мольер деген лақабатқа 1643 жылы ие болады. Оның аты француз классицистік трагедиясының негізін қалаған Корнельмен қатар аталады. Мольер болса, француз әдебиетіндегі комедия жанрының гүлденуіне айрықша үлес қосқан дара тұлға ретінде берілген. Ақынның әкесі сол кездегі дәулетті ақсүйектер отбасының қызметшісі болады. Король сарайының жиһаздарын жасап, үй жұмысын мойнына алған адам екен. Әкесі іштей ұлының өз жолын қуып, сарай маңында жүруін қалайды. Алайда кейінірек Жан-Батист әкесінің ұсынысынан бас тартып, оны ренжітіп үйінен кетіп қалады. Бала кезінен театр құруды армандаған Мольер оқуын аяқтап, заңгер дипломын алғаннан кейін Бежар дейтін аристократтар жанұясымен тығыз қарым-қатынас орнатады. Бежарлармен бірігіп, ол 1644 жылы арнайы шығармашылық топ құрады. Олардың труппалары жарқын театр деп аталады. Ол осы кезде өзінің актерлық лақап атына Мольер деген есімді таңдайды. Алайда театр Париж қаласында тиісті дәрежеге көтеріле алмай, 1645 жылы Мольер труппасы провинцияға аттанып кетеді. Мольердің классикалық комедия Мольер тудырған жаңа жанр. Оған дейін театрларда көпшілікке кеңінен танымал болған өнер түрлері трагедия мен мелодрама болатын. Сол танымал жанрлардың қатарында комедия жоқ еді. Комедиялық туындылар сахналағанда жай ғана балагандық театр түрінде өтетін. Оның үстіне актерлер де қарапайым адамдар болатын. Ал Мольер нағыз классикалық комедия жанрын сахна төріне шығарды. Жалпы өнер қатарына енгізіп, және жаңа жағдайларда жаңа сапада жұмыс жасады. Мольер драматург сатиралық образдар арқылы астарлай отырып, адам баласының бойындағы теріс қылықтарды жуалайды. Аңғалдық, менмендік, іштарлық, көралмаушылық сияқты жағымсыз мінездерді сын садағына іліндіреді. Мольер комедияларынан әлеуметтік тұрмыс жағдайын әр түрлі адамдар бейнесінен тануға болады. Аңдаған адамға сол заманның адамдары түрлі тап деңгейінде көрінеді. Мәселен, аристократтарды бай қожайындармен бірге қарапайым халық өкілдерін, ұсақ кәсіп иелерінде аралас көруге болады. Мольер негізінен классицизм дәуірінің баласы.
бірақ комедия жанрында ол кеңірек көшіліп жұмыс жасайды. Екінші жағынан алып қарасақ, ол өзінің бірқатар комедияларында автор жоғары және төменгі жанрларды араластырып қолданған. Мысалы, мизантроп Дон Жуан деген шығармаларында. Классистер жанрына сәйкес келмеу үшін Мольер көше тіліне көп көңіл бөлген. Мольердің бұл жаңалықтары классицизмнен бөлек кету ғана емес, сонымен қатар жаңа реализм жолын ашушы туындылар болып табылады. Мольердің 13 жылдық Францияда болған уақыт ішінде ол трагедиктен комик ретінде өзгеріп шықты. Одан басқа Мольердің репертуарды жаңалап отыру қажеттігі, оның қолына қалам алып жаңа пьесалардың жазуына түрткі болды. Сонымен Мольер Цезар және ұлы Александрдың трагедиялық рөлдерінде ойнауды армандай отырып, еріксіз түрде комедияшы және комедиограф болып қалыптасып кетті. Оның бүкіл шығармашылығының жандылығы, эмоционалдығы Мольер танымының жоғары деңгейде екенін көрсетеді. Мольер өмірдің терең қырларын зерттей отырып, ол сол шығарманың немесе еңбектің дәйекті мазмұнын аша алатындай сипаттар мен мінездемелерді іздеді. Комедияларда адам мінездерінің күрделі жақтарын емес, сол кейіпкерлердің болмысын, оның ерекшелігі мен дәйектілігін аша алатындай сипаттармен көрсеткені үшін де Мольердің шығармашылығы ең биік мазмұнға ие болған. Мольер комедияларының халық талғамынан шыққандығының бір себебі, бұл Мольердің әрбір жеке образды тәптіштеп бейнелегені және оның тұлғасын ашу үшін бүкіл сатиралық әдістерді сәтті қолдану болып табылады. Толстойдың анықтамасы бойынша Мольер халықтық драматург қана емес, ол өзінің өнерінің керемет жаңа суреттері деген анықтама береді. Мольердің алғашқы оригиналды пьесасы «Күлкілі майысқақтар» деп аталады. Ол пьеса 1959 жылы 18 қарашада Парижде қойылды. Әрі қарай 1661 жылы «Күйеулерге сабақ» атты комедия шықты. Сонымен қатар 1662 жылы «Әйелдерге сабақ» атты комедиясы жарық көрді. Мольердің келесі комедиялары «Тартюф» немесе «Алдағыш», «Дон Жуан» немесе «Тасты қонақ», «Мизантроп» бұл комедиялар Мольер шығармашылығының ең биік шыңы болып саналады. Мольер шығармашылығы драматургияның әлемдік биігіне көтерілген ұлы туындылардың жиынтығы болып саналады. Мольердің «Вальде Грас күмбезіне мадақ» поэмасы 17-ші ғасырда Пьер Миньяр деген өнертанушының 1669 жылы «Вальде Грас» шіркеуін безендіруіне байланысты туған. Шіркеу 1645-1665 жылдары салынған екен. Мольердің бұлардан өзге өлеңдері де сақталмаған. 1673 жылы Мольер Органа рөлін сомдауға сахнаға шығады. Көптеген көрермендер оның қалай ауырып тұрғанын байқайды, бірақ көрермендер оны спектакльдің бір көрінісі ретінде қабылдап, тіпті сол сахнаға өте сәтті шыққан көрініс ретінде баға береді. Сол спектакльден кейін Мольер өмірден өтіп кетеді. Ол кезде бар жоғы 51 ғана жаста болатын. Ол тек бір ғана франциялық комедиографияның әрі қарай дамуына орнығуын әсер еткен жоқ. Сонымен қатар кейінгі кезеңдердегі европалық театрларға да елеулі әсер етті. Ол комедия жанрында шығармалар жаза отырып, бұл жанрды түр жағынан байытқан қаламгер. Оның қаламынан туған туындыларда комедия, фарс, комедия, балет сияқты пьесаның алуан түрлі қырлары бар. Әрі ақын, әрі драматург, Мольер шығармашылығы әлем әдебиетінің бөлек бір шыңында тұрған ақын ретінде есімізде қалды. Де практикалық сабақта осы Мольердің «Тартюф» комедиясының көркемдік ерекшелігі және
Мольер қандай басқа да жанрларға қалам тербегендігі туралы практикалық сабақтарда айтатын боламыз. Келесі классицизм әдебиетінің бір өкілі француз драматургы Жан Расин. Ол 1639 жылы 21 желтоқсанда Валуа графтығында Ферто Милонда дүниеге келген екен. Ол француз академиясының мүшесі, шенеуніктің ұлы. Өзі білімдерімен сусындаған янсенистерден кеткен соң одалар жазып, дворяндық атаққа жақындай түскен. Расиннің ең алғашқы жазған Фиваида немесе араздасқан ағайындылар трагедиясы 1664 жылы жарық көріп сахналанған. Расин 1668 жылы қойылған Сутяги атты жалғыз комедиясы француз сотын мысқылдап келеке қылады. Расиннің 1667 жылы қойылған Андромаха трагедиясы француз драматургиясы мен театрының тынысына жаңа леп әкелген тың туынды болды. Пьер Корнельден соң жарық етіп шыққан Расин адами құндылықтар проблематикасын алға шығарған және күйзеліске түскен адамның бейнелі образын көрсеткен махаббат құмарлықтарының трагедиясын дүниеге әкелді. Драманың нәзік әрі дәл берілген психологизмі борыш пен құмарлық, махаббат пен жек көрушілік арасында адасқан адамның ішкі табиғатын аша түседі. Расин өз шығармаларының негізгі кейіпкерлері әйелдердің рухани жан дүниесін неғұрлым терең әрі поэтикалық түрде жеткізе білген. Ақынның трагедияларының құрылымы қарапайым, ол көбінесе кейіпкерлердің ішкі сезім логикасына негізделеді. Сондықтан да Расин шығармаларындағы мінездеме мен сөз мәселесі сыртқы әрекетке қарағанда маңызды мәнге ие. Расиннің идеалды кейіпкерлері соқыр сезімге берілушіліктен ада, адами құндылықтар мен жан тазалығын сақтау жолында өздерін де құрбан етуге әзір. Расин суреттеген өмір шындығы мен құштарлықтар сарай маңайындағыларды бұрында шошындырған болатын. Әсіресе Федра үлкен сынға ұшырайды. Расинді адами құндылықтардан ада деп айыптап, пьесаның алғашқы қойылымдарының сахналануына жол бермейді. Сондықтан да ол театр қойылымдарын жазуды тоқтатады. Бұл ақынның янсенизмге жаңадан бет бұруымен де байланысты болатын. Драматургияға Расин 12 жылдық үзілістен соң өзінің Сен-Сир монастырының тәрбиеленушілеріне арнап жазған Эсфир трагедиясымен қайта оралады. Бұл шығармасында қаламгер көрерменді діни төзімділікке шақырады. Діни саяси жанрдағы жаңа драма сипаты библиялық сюжеттегі Гафолия трагедиясынан да көрініс тапты. Аталған трагедия халықтың билеуші деспотқа қарсы қарулы төңкерісімен аяқталған болатын. Бұл жердегі махаббат тақырыбы толықтай қоғамдық өзекті мәселелермен ығыстырылған еді. 1660 жылы Расин Сена нимфасы деген одасын жазады. Аталған туынды корольдің некеге тұруына байланысты жазылып, оның ресми өкілдерімен келісіліп барып жарыққа шыққан. Осы туындысы үшін ақын 600 ливр көлеміндегі құрмет зейнетақысын алған болатын. Сол кезде бізге алғаш жеткен Фиваида немесе араздасқан ағайындар трагедиясы 1664 жылы Мольер труппасының қоюымен көрсетілген болатын. Ақынның үшінші трагедиясы Андромаха деп аталады. Осы пьеса үшінде көптеген драматургтер тарапынан қатты сынға ұшырайды. Бұл трагедияда Расиннің янсенистік көзқарастары кеңінен көрсетілген болатын. Қалай дегенмен де, Расин өз заманындағы озық тұлғалардың санатында болғанын
ешкім жоққа шығара алмайды. Оның идеялары әдебиет тарихында да әлі талай пікірталастарға негіз болары анық. Практикалық сабақтарда классицизм әдебиетіндегі Расиннің рөлі және Расин шығармаларының қазіргі кездегі аударылу деңгейі туралы және янсенизм ағымы және Расин туралы түсініктер беретін боламыз. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.